Қайырлы күн, менің оқырмандарым, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен ең оңай әрі дәмі тіл үйіретін котлеттің рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін көріп, менімен бірге болыңыздар. Құрамы да қарапайым, күнделікті ас үйде пайдаланатын заттардан тұрады. Ол үшін бізге керек заттар: тартылған ет, картоп, пияз, сарымсақ, тұз, қара бұрыш және де түрлі дәмдеуіштерді себуге болады. Картоп, пияз, сарымсақты қабықтарын аршып, тазалап аламыз. Ең алдымен картопымызды үккіштен өткізіп, картопты сығып, суын төгіп тастаймыз. Пияз бен сарымсақты майдалап турап аламыз. Мен блендердің көмегімен турап алдым. Міне осылай барлығын дайындап алдым. Ең алдымен фаршымызға картопымызды, майдалап тураған пияз бен сарымсағымызды саламыз. Содан кейін 1 шай қасық тұз және қара бұрыш себеміз. Және де өздеріңізге ұнайтын дәмдеуіштерді де себуге болады. Барлығын жақсылап араластырып аламыз. Алдын ала пешімізді қосып, қыздырып қоямыз. Противеньге пергамент қағазын төсеп, осылай котлеттерімізді жасап аламыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер осы рецептпен. Сіздерге сөзсіз ұнайды деген ойдамын. Котлеттің беті қызарғанша пісіреміз. 200 градуста 30 минут пісіріп аламыз. Мінекей осылай болып шықты менде. Пешімізге саламыз. 30 минут өткеннен кейін котлеттеріміз дайын болды. Дәмі өте дәмді болып шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Егер де рецебім сіздерге пайдасы болса, ұнап жатса, лайк басып, пікір қалдырып, каналыма тіркеліп, қолдау көрсетуді ұмытпаңыздар достар. Назарларыңызға рахмет.